Қайырлы күн, құрметті трейдерлер. Амаркетс YouTube арнасына қош келдіңіздер. Жақсы жаңалық сіздер үшін пайда болды. Амаркетс платформасында жаңа балансты толықтыру әдісі пайда болғанын сіздерге қуана хабарлаймыз. Жаңа толықтыру әдісі жалпы есебімен айтқанда Аа, кез келген банк арқылы, РП жүйесі арқылы есеп шотты толтыруға болады. Пайда болды деген сөз, иә, мүмкіндік пайда болды, нақтырақ айта кететін болсақ, енді бұл мүмкіндікті қалай қолданамыз десеңіздер, әдісі қандай десеңіздер, біріншіден әрине де Амаркетс веб-сайтына кіресіздер, жеке кабинет туралы түсіндірген едік. Жалпы есебімен айтқанда мінекей толықтыру батырмасын басқан сәтте қандай есеп шотқа толықтыру керек екенін немесе әмияныңызға мысал үшін ақшаны саламын дейтін болсаңыздар, естеріңізге сала кетсем, өткен видеолар барысында біз сіздермен бірге толықтыру әдістері туралы талқылаған сәтте айтып едік, иә, кез келген карта арқылы, кез келген валюта арқылы толтыруға болады деп жай ғана жалпы есебімен ақша аударып, мысалы үшін сізде егер Каспий банк болса, жай ғана ақша аударып толықтыруға мүмкіндіктеріңіз болады. Міне жоғарыда біз көргендей жалпы есебімен ең әйгілі 4 әдіс, соның арасында мінекей пайда болған міне RPI жүйесі арқылы тек қана Каспий банк емес, яғни кез келген банк арқылы толықтыруға болады. Лимиттері $30 басталады және 500 ақш долларына дейін жететінін айта кету қажет. Ешқандай комиссия болмайды және ақша сіздердің есеп шоттарыңызға 15-30 минуттың ішінде жазылынады. Оны қолдану үшін мінекей сол батырманы басасыздар. Мына бетте мысалы үшін 200 ақш долларын толықтырамын дейтін болсаңыздар, сол санды енгізесіздер және ең қызығы бұл жерде автоматты түрде Қазақстан теңгесіне ауыстырылады курс бойынша, иә, яғни мінекей 10 шілде күні курс қандай екені жазылып тұрады. Дәл сол курс арқылы бұл Америка құрама штаттары долларын теңгеге ауыстырады. Сонымен толықтыру батырмасын басқаннан кейін біз көріп отқандай мінекей толыққанда сома осында жазылады. Бұл бізде конвертацияланған сома, жалпы есебімен айтқанда, және алушының карта нөмірі деген дәл осы реквизитке жіберуіңіз тиіс. Мысалы үшін сізде басқа банк болса, Каспий банк емес, мысалы ретінде айтатын болса, Халық банк, Фридом банк, кез келген банк болса, карта нөмірі арқылы осында көрсетілген карта нөміріне жібересіздер және оның астында алушының жалпы аты жөні де жазылған болады, иә, толыққанды верификациялау үшін дәл осы жалпы сіз жіберіп жатқан ақша аудармасын, яғни қателік бойынша басқа адамға жіберіп қолмас үшін оны осы жерден толыққанды көре аласыз және сол ақшаны жіберу уақыты сізге берілетін мінекей жазылып тұрғандай 15 минут. 15 минуттың ішінде сол ақшаны жіберген соң мен төледім деген батырманы басасыздар. Яғни осы төлеміңіз расталған соң есеп шотыңызға ақшаңыз түсуі тиіс. Осылайша қолдануға болады бұл әдісті, достар. Бұл өте керемет жаңалық екенін де айта кету қажет. Себебі енді жаңадан толықтыру әдістері ол үнемі де жақсы. Осылайша қолданыңыздар және бізбен бірге болыңыздар. Және осымен бүгінгі кішігірім енді бейнесабақ өз мәресіне жетуде. Назарларыңыз үшін үлкен рахмет, қадірменді көрермен. Егер Форекс нарығында болып жатқан жаңалықтарды жіберіп алмаймын дейтін болсаңыздар, міндетті түрде біздің Telegram және Instagram парақшаларымызға жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Онымен қатар әрине де YouTube арнамызға жазылып міндетті түрде хабарламаларды қосып алуды да ұмытпаңыздар. Және келесі видеолар барысында кездескенше сау болыңыздар.